Жүсіпбек Аймауытов абайда сөздің шын мәнерлеп, тонын сұлу қылуға тырысқан. Бірақ дыбыспен сурет жасауда, сөздің сыртқы түрін әдемілеуде мағжанға жеткен қазақ ақыны жоқ дейді. Сәбит Мұханов та абай ақылдың ақыны да, мағжан сезімнің ақыны депті. Қазақтың мұң шерін, қымқуыт тіршілігін, өмір үшін күресін де мағжан өзгеше жырлады. Түрк әлеміне ортақ үлкен тұлға ғой. Бұл жалпы мынау қазақ поэзиясына қайталанбас тұлға деп жүрміз. Енді ол өз алдына, одан да жалпы мағжанның мына қайраткерлігі, жалпы мынау түркі ынтымақтастығын, мынау мұсылман жұртшылығының ынтымақтастығына байланысты ойлары әлі арнайы зерттеу қажет еді. Өтер жылдар, ұлғаярсың, өсерсің. Өмір көпір, қалай оны кешерсің. Өтер жылдар, ақын ағаң жоқ болар. Рухым риза, мен есіме түсірсем. Түркі халқының рухани мәдени бірлігін жырлаған, алаш үшін жан берген тұлғаның есімін ұлықтауда Сүлеймен Демирел атындағы университетте мақсат тұтыпты. Тек ел деген сөз үшін республикалық дарынды жастар байқауы осыған дәлел. Бұл жолы өнер сайысы ақынның 120 жылдығына орай ұйымдастырылды. Оқушылар мен студенттердің қазақ зиялыларының өміріне байланысты түсірген бейне көріністері, көркем сөз, поэзия жанры бойынша жазылған шығармалары осы байқауда сынға түсті. Қазіргі заманның ағысына қарай өте биік деңгейде өсіп жатыр біздің жастар жалпы. Өйткені шынымен де ғасырдан ғасырға дейін жастар үлкен деңгейге жету керек қой, ол өзі табиғаттың да заңы қой. Сондықтан біздің жастар қазір атамның өлеңінде айтпақшы, мен жастарға сенемін деп жастар сенімін арттырып жатыр. Ақынның жиен немересі Шайзада апамыз да байқауға атсалысып, поэзия жанры бойынша жүлде алған жастарды марапаттауға қатысты. Мәмбет Қойгелді, Айгүл Смахова, ғалым Жайлыбай сынды ел зиялыларда Әлихан Бөкейханұлы, Міржақып Дулатұлы, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы сыйлықтарды тағайындап отыр. Біздің студенттер көп клубтар болады, солар көп нәрсе ұйымдастырады. Қазір бүгінгі ұйымдастырғандары Мағжан Жұмабаевтың 120 жылдығына байланысты ұйымдастырылған. Осы ұйымдастыруда конкурста 200-ден асқан мысалы неке елген бізге. Қазір 20-сіні таңдап оларға сыйлық тапсырамыз, сыйлық береміз қазір. Біздің студенттер клубтар туралы көп нәрсе ұйымдастырады бұлай. Біз оларға көмек береміз. Өнер байқауына қатысқан 200 жұмыстан 20 сайыскерге жүлде табыс етілді. Соның бірі Астанадағы Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті Әнуар Зейнепке бұйырды. Мағжанның жаңағы түрмедегі өмірі, қоғамдағы оның адамдар арасындағы қарым-қатынасы, адамдардың оған басқаша көзқараста қараған бір сондай қиын жағдайы қатты толғандырды мені. Және жазықсыз жаламен түрмеге түсіп, сол түрмеде қиын жағдайларының барлығы, және интернет беттерінен, кітап беттерінен бұрынғы сол жерлерден оқыдым, осы қатты көңіліме келді және толғандырды. Сол себептен шығарманың тақырыбын айжұтылған түн деп алдым. Әлемнің түкпір-түкпіріндегі дарынды жастардың басын қосатын халықаралық мағжан әдеби бірлестігі де шараға белсене атсалысты.